Жылда қуаңшылықтан көз ашпайтын Ақтөбелік шаруалар су арналы алқаптың көлемін ұлғайтып жатыр. Бау-бақша салатындардан бөлек ет және сүтті бағыттағы қожалық иелері демал азығын дайындауға ден қойған. Биыл өңір бойынша қосымша 10 мың гектардан астам жерді игеру көзделіп отыр. Жалпы шаруаларға қандай қолдау көрсетіледі? Толығырақ тілшіміз айтып берсін. Мынау распылительдер мында шланг түсіпті, мынау айналып тұрып, суды шашып тұратын. Манарбек Сағитов жақында шаруашылыққа жеткізілген шетелдік суару техникасын меңгеріп жүр. Құрылғыны соңғы жылдары қуаңшылықтан зиян шеккен қожалық ісін оңалту мақсатында сатып алған. Себебі шөп шықпаған соң 400 бас әрі қара мен мыңдаған қой ешкіге жемшөп табу қиындаған. Биыл бұл техниканың көмегімен жүздеген гектардан мол жоңышқа алу көзделіп отыр. Алқапқа қажетті су іргедегі өзеннен тартылады. Мысалы, мына жерге қазір егіп тастап нетсек, біздер көп болса бір 7-8 центнер алармыз. Жақсы жауын жауғанда. А енді бізге 10 центнер, 20 центнерге дейін алу үшін суарып, өсіріп, шауып алып, қайта суарып, қайта өсіріп, 3-4 ай шауу керекпіз. Сонда малдың азығы өте көп жинап аламыз. Бүгінде суармалы егіске бет бұрған шаруашылық саны өсіп келеді. Тек Мәртөк ауданында жыл сайын 4-5 қожалыққа көбеюде. Нәтижесінде қазір өлкеде суару әдісі қолданылатын алқап көлемі едәуір ұлғайды. Көбісі жаңғырлатып су беру жүйесімен қамтылған шетелдік құрылғылар алған. Айнала жүріп суаратын машиналар лизингтік компаниялар арқылы жеткізіліп жатыр. Ал кеткен шығынның 50% қожалықтарға субсидиямен қайтарылады. Негізі кеңес үкіметінің уақытында 7500-дей болды. Биыл бұйырса 1200 гектар болсақ 10400 гектар болады. Қазіргі бүгінгі таңда мына 10400-дей болып тұрмыз. Біздерде қазіргі основной судан кегіледі. Сосын мына жүгері егіліп силосқа пайдаланады. Сосын мына жоңышқа егейін деп отыр. Тағы да мына үлкен дәнді дақылдарға да оған ниеттеніп отыр. Бұйырса енді бұнда болашақта көреміз. Бүгінде өңір бойынша суармалы жерлердің көлемі 30 мың гектардан асады. Биыл жыл соңына дейін тағы да 10 мың гектарға ұлғайту көзделіп отыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24.